Сбербанк Қазақстанды бәйтерек ұлттық холдингі сатып алады. Қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, Сбербанк Россия санкциялық шектеулерге байланысты Қазақстандағы елшілес ұйымын сату туралы шешім қабылдаған. Мәміле бекітілсе, акциялардың 100% сатып алушыға беріледі. Жаңа банктік лицензия қажет емес. Банк қазір жұмыс істеп тұр. Өтімді активтері оңтайлы несие портфелі бар. Бұл банк санкцияларға шырған болатын. Оған сай шетел валютасында операциялар жасай алмады. Оның шетелдік корреспонденттік банктердегі шоттары жабылып, жаңа қаржыландыруды тарту мүмкіндігі шектеулі болды. Осыған байланысты Сбербанк Россия өзінің еншілес банкын сатуға мәжбүр.